Қазмұнайгаз АИ-92 бағасын 5 теңгеге көтерді, сонымен ең өтімді жанармай 130 теңгеге жетті. Ал өзге бекеттерде баға өзгерген жоқ. Бұған дейін энергетика министрі Владимир Школьник АИ-92 құны Ресей рублінің бағамына тәуелді болатынын айтқан болатын. Өйткені Қазақстан жылына 3 миллион тонна бензин тұтынатын болса, оның 1 миллион тоннасы сырттан тасылады. Оның 90% Ресейге тиесілі, сондықтан жанармай бағасы Ресей нарығына жуықтау заңдылық. Ол елде АИ-92-нің 1 литрі 143 теңге тұрады деген еді министр.